Қызылорда облысы келу орындарының үздік бестігі. Бегім ана мұнарасы. Кесене ұлы ойшыл Қарабура әулиенің қызы. Бегім сұлудың құрметіне тұрғызылған. Бегім ана кесенесіне әйелдер ғана бара алады. Ер азаматтар барғысы келсе де, бір тылсым күш оларды жібермейді. Ел арасында тараған аңызда бегім ана ер адамның жасаған опасыздығынан қаза тапқан. Сондықтан ер азаматтарға ол жаққа баруға жол жабық. Бірақ бұл жерде көмекке мұқтаж әйелдің тілегі әрдайым орындалады. Оқшата қорымы. Ол Қызылорда облысының Шиелі ауданында орын тепкен. Оқшата қорымы көне кезеңде елдің ризашылығына бөленген қасиетті кісілердің мәңгілік дамыл тапқан мекені ретінде құрметтеледі. Оқшатаның шынаты Ибрахим Шайхы. Белгілі зерттеуші Әуелбек Қоңыратбаев оны оқ қару жасаған оғыздардың батыры деп сипаттайды. Бұл қорымда Есабыз әулие, Асан ата, ғайып әулиесінде елдің ықыласына бөленген жандар жерленген. Қорасан ата кесенесі. Оның тағдыры мен өнегелі ғұмыры сонау араб түбегінен Орта Азия, күллі түркі жұртына мәлім. Ол қазақ жеріне ислам діні мен мәдениетін алғаш әкелгендердің бірі. Халықты имандылыққа шақырған тұлға. Ол әулие тылсым қабілет қасиет иесі болған. Бұқарбай батыр кесенесі. Бұқарбай Естекбайұлы 1812 және 1898 жылдардың аралығында өмір сүрген. Ол Кенесары көтерілісіне алғашқылардың бірі болып қатысқан батыр. Батыр шайқастың бірінде ауыр жараланып, еліне қайтқан соң ел ішіндегі жұмыстарға араласқан. Егін егіп, Сырдария сағасынан күні бүгінге дейін ұрпақтары пайдаланатын 30 шақырымдық Бұқарбай арығын салған. Оның ерліктері ақын-жыраулардың мұраларында. Тарихшы Ермұқан Бекмахановтың зерттеулерінде, жазушы Ілияс Есенберлиннің романында, зерттеуші Қуат Бердәулетовтің Бұқарбай батыр кітабында көрініс тапқан. Сығанақ қаласы. Сығанақ қаласы туралы алғашқы дерек 10-шы ғасырдағы парсы шығармасында айтылған. Қала өзінің 2000 жылға жуық тарихында қаңлылардың, Қыпшақ хандығының, Ақ орданың, Әбілхайыр хандығының, кейін Қазақ хандығының астанасы болған. Бір таңғаларлығы жаугершілік замандарда болған жойқын шапқыншылықтардан кейін қала қайта жанданып отырған. Әрине, оның Ұлы Жібек жолының бойында орналасуы да оның даңқын асқақтата түскен. Сығанақ қаласының тарихи орны Қазақтың киелі жерлерінің тізіміне алынған.